Трипа, тропа, тралала, лири-лира. Мемдардың шығуының пайдасы туралы айтқым келіп тұр. Иә, мағыналарына қарасақ, исламды, Аллахты балағаттаған мағыналар болуы мүмкін. Мен өзім бұл мемдардан қандай даналық көрдім. Аллах Тағаланың жалғыз жаратушы екенінің даналығын көрдім да. Неге Аллах Тағала бізге таухидты ең бірінші парыз қылды? Өзі жалғыз ғана жаратушы, өзі жалғыз ғана құлшылыққа лайықты қылды. Соның даналығын түсіндім да. Себебі адамдарға салатын болсақ, барынша бүкіл жаратылысты уродовать етіп, бүкіл жамандығын шығарып беретінін түсіндім. Акуланың аяғын шығарып жіберді, ағашты сөйлетіп жіберді, палканың қол аяғын шығарып жіберді, мысық пен корованы қосып жіберіп жатыр, аю мен итті қосып жіберіп жатыр. Осы жерде түсінуге болады, егер де жаратушы әртүрлі болатын болса, әркім өзінікін бір қуа беретін еді да. Қандай Аллах Тағала көркем жаратушы және қандай даналықпен, қандай гармониямен осы әлемді жаратқанының мен плюсын көріп жатырмын. Аспан өзінің әлемі бар, судың өзінің әлемі бар, жердің өзінің әлемі бар, қаншама жануарлардың әлемі бар. Адамдардың өздеріне келетін болса, қаншама әртүрлі адамдар бар. Егер де барлығымызды бір-бірдей қылып жаратып қоятын болса, барлығымыздың түріміз, мінезіміз барлығы бірдей болатын болса, оның өзі де тоже өмір қызық емес болатын еді. Мен өзім әр нәрседен плюс көруге тырысамын да. Сіз осы мемдар туралы өзіңіздің ойыңызбен төменге бөлісіп кетіңіз.